Әлем бойынша бірінші орында тұрған Amazon Marketplace-ы жайлы айтқымыз келеді. Amazon-ның бір артықшылығы офлайн ешқайда шығудың қажеті жоқ. Барлығын онлайн жасаймыз. Тауарды шетелден алып, шетелге сатамыз. Бұл тауар Amazon-да $59, поставщиктегі бағасы $29. Американ өзінен алып, сіз Америкаға сататын боласыз. Яғни Fibres сияқты ештеңке пакетке ораудың қажеті жоқ, Каспи сияқты фулфилментке апарудың қажеті жоқ. Вообще ондай процестерден тұрмайды, тек қана үйде отырып, компьютер алдында жұмыс жасай беретін боласыздар. Қанша уақытта ақшаңыз түсіп отырады? 2 апта сайын ақша түсіп отырады. Доллармен түседі ақша, перевод жасаған кезде Каспиге теңгемен түседі. Мысалға бір тауардың өзі, осылай арзан чектардың өзінен кемінде бір 4000-5000 теңге пайда табуға болады. Ал күніне 10 товар сатсаңыз, күніне 40-50000 теңге табыс табуға болады. Бұл дегеніміз айына 1,5 миллион теңге пайда. Бақтарыңызға сәлем, есімім Еркен Берқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгін сіздерге әлемдік marketplace, былай айтқанда әлем бойынша бірінші орында тұрған Amazon marketplace-ы жайлы айтқымыз келеді. Енді Amazon дегеніміз не дейтін болсаңыздар, жалпы 350 миллион аудиториясы бар, әлемдегі номер бірінші marketplace, күндігіне просто Американың өзіне 25 миллион товар өтіп жатқан ең үлкен, ең ауқымды marketplace-тардың бірі әрі бірегейі. Бұл енді біздің отбасылық бизнес деп айтуға болады. Сондықтан да видеоның соңына дейін көріңіздер, жалпы үйде отырып, қалай айына кемінде 500 мың теңге табыс табуға болатынын толық айтып беретін боламыз. Солай, біз бастаймыз. Бүгінгі біздің кейіпкер Ұлмекен ханым. Өзімді таныстыра кетейін. Есімі Ұлмекен, Amazon эксперті боламын. Осы салада жүргеніме 7 айдан астам уақыт болды. Жақсы, көрермендерге түсіндіріп кетейік енді, Amazon дегеніміз қандай? Не, қандай артықшылықтары бар? Жалпы Amazon 1994 жылдан бері келе жатыр, 30 жылға жуық уақыт болды келе жатқанына. Неге номер бірінші marketplace дейтін болсақ, клиентке де және де сатушыға да ең ыңғайлы платформа болып табылады. Жеткізу жағынан, сервис жағынан, жаңағы былайша айтқанда клиенттерге өте жақсы ыңғайлы жағдай жасалған, сол себепті де осыншама уақыт өзінің историясы бар Amazon-ның. Amazon-мен айналысып отырғаныңызға 7 ай болды. Неге бұл marketplace-ті таңдадыңыз? Мен негізі тек қана Amazon-мен емес, бұдан алдын өзім сауда бизнесін, саудада жалпы болғанмын. Алып сату, былайша айтқанда marketplace-термен жұмыс жасап көрдім. Оның ішінде Каспи, Сату KZ деген сияқты өзіміздің кішігірім магазиндермен, интернет-магазиндермен айналысып көрдім. Amazon-ның бір артықшылығы офлайн ешқайда шығудың қажеті жоқ. Барлығын онлайн жасаймыз. Тауарды шетелден алып, шетелге сатамыз. Мысал айтатын болса, Каспиде көбіне оптовиктер өздері кіріп алған, қарапайым адамдар өздері кіріп тауар сататын болса, өте тиімсіз, былайша айтқанда тиын ақша, тиын қалады, маржасы өте аз. Сол себепті Amazon маған артықшылығы ұнады, сол оптовиктер өздері кіріп сатпайды, кезеген адам кіріп алып сатып жақсы пайда таба алады. Бір тауардың өзінен кемі мысалы $10 таба алады. Ал Каспиге келетін болсақ, мысалы кішкене бір тауар сатқанның өзінде енді оптовиктер бағасын түсіріп тастаған, ол жерде 400 теңге, 1000 теңге қалады, мысалы техникалық заттар сататын болсаң. Техникалық заттар деп отырсың, сен өзің қандай категорияда товарлар сатып отырсың Amazon-да? Amazon-да енді көбісі сұрап жатады, мысалы өзіміздің оқушыларымыз қандай тауар сатсақ болады, қандай нишаға кірсек болады деп бастапқыда. Ондай шекте жоқ, кезеген тауарды сатуға болады. Соның ішінде мысалы мен өзім сататын витаминдер, БАДы, одан кейін косметика саласы. Әркімнің аккаунты әртүрлі болады. Мысалы Amazon-ға новичок болып кірген кезде белгілі бір категориялар оған ашық болады. Сол категориялардан бастап кіріп сата береді. Ондай бір шекте жоқ. Кейбір өзінің нюанстары бар. Мысалы габаритный заттар болады, иә. Ондай заттардың тасымалдауы және сақтауы кішкене комиссиясы көбірек болады, және де пайдасы аздау болғандықтан сондай бір заттарды басында сатудың қажеті жоқ. Мысалы үлкен заттар мысалы. Енді Қазақстанда Amazon-мен айналысып отырғандар былай айтқанда саусақпен санарлық деп айтуға болатын шығар. Енді даже тіпті эксперттерде мүлдем жоқ деп айтуға болады. Айналысып отырған адамдар да өте аз. Енді Түркияның өзінде 13 мың адам саудамен айналысады екен статистика бойынша. Қырғызстанда да дәл солай, Өзбекстанда айналысып отырғандар бар. Бірақ неге именно Қазақстанда жоқ? Неге адамдар кірмей жатыр әлі?
Біріншіден, енді Амазонға қазақстандықтар кіріп сатуға жақындаған рұқсат бергендіктен, енді көп адам біле бермейді. Білгеннің өзінде көбісі жаңағыдай өздерінің қате жаңағы былайша айтқанда информация дейді ғой. Миф информациялар жиналып қалған. Жаңағыдай ағылшын тілін білу керек, олармен тікелей Amazon сайтымен, Amazon деген үлкен компаниямен тікелей байланыс жасау керек деген сияқты кішігірім жаңағыдай қорқыныштар болады өздерінің. Одан кейін алыста болғандықтан айналысу мүмкін емес, офлайн точка керек деген сияқты, олар Америкада орналасу керек Amazon сайтымен жұмыс жасау үшін деген сияқты өздерінің сондай бір ойлары бар. Енді әрқайсына жауап беріп кетейікші. Бірінші, тіркелу қаншалықты қиын Амазонға? Тіркелу негізінде басында өздерінің енді құжаттары болады. Міндетті түрде жаңа загранпаспорт, өзінің Каспий выпискасы деген сияқты соңғы 6 айтқа. Енді ол біз шетелден тіркеліп отқандықтан, мүлде басқа мемлекет болғандықтан, енді Amazon өте үлкен маркетплейс қой, олар үшін өте маңызды қандай адам олармен жұмыс жасап жатыр, олар мошенник па, мошенник емес па, қай елдің азаматы, қандай адам деген сияқты, сенім қалыптастыру үшін, сол адамға, жаңадан келетін адамға сену үшін оларға информация керек адамның жеке басы туралы. Андай бір қатты қорқудың қажеті жоқ, мысалы, неге мен загранпаспортым керек деген сияқты, я? Енді 30 жылдан бері бекер келе жатқан жоқ қой, ол өздерінің клиенттерін өте қатты сыйлайды және де клиентіне де сатушыға да барынша жағдай жасайды Amazon. Енді мен өзім де тіркелдім Amazon-ға, бірақ мен тез тіркелдім, 40 минутта тіркелдім. Маған үндіспен сөйлестік біз. Қателеспесем, Индиядағы адамдармен сөйлестік. Негізінде ол қалай бүкіл әлемдегі бір өзінің адамдары бола ма, әлде сол елді айтам, науға түсе ма, қалай түседі? Осы жерде жалпы мен ақпарат бере өтейін, тіркелуге байланысты, я. Басында жаңағыдай тіркеледі, ағылшын тіліне байланысты айтайын, я. Ағылшын тілін біліп мүлде қажет емес, тіркелу кезде ғана қажет болады. Жаңағыдай өздеріңіздің документтеріңізді, құжаттарыңызды тапсырғаннан кейін сіздермен видеозвонок арқылы сол Америкадан сөйлеседі. Тек қана Америкадан емес, басқа мемлекеттендер де сөйлесе береді. Мысалы, араб тілінде сөйлесе аласыз, я, арабтармен, немесе түркше, кәрісше деген сияқты. Егер кішкене 5-6 тіл білетін адамдар болса, олар үшін өте ыңғайлы, немесе жаңағыдай өзінің ауылындағы жаңағы ағылшынша курс беретін енді мұғалімдер болады, солармен 5 минут. Мектеп мұғалімін перевод жасап беретін адам ретінде қасына алып, екеуі бірге өтуге болады. Ол жағынан ешқандай проблема жоқ. Және де олар өздері жаңа ответтерін, я, біз сізге сатуға рұқсат бердік деген сияқты ответ келеді ғой. Ол сол бір-екі күннің ішінде ответ келеді. Даже сразу ответ келуі мүмкін. Сізге рұқсат бердік. Ағылшынша білудің қажеті жоқ. Я. Алдағы уақытта бәрі переводчикпен жасалынады ғой. Переводчикпен жасалады. Бұл енді ол жерде ешқандай клиентпен сөйлеспейді. Мысалы, доставка жасау үшін клиентпен сөйлесудің қажеті жоқ. Amazon-ның сотрудниктерімен сөйлесудің қажеті жоқ. Товарды жібердің, я, дұрыс анализ жасап, дұрыс товар жіберсең болды. Бар жұмыс сол. Әрі қарай өздерінің сотрудниктері, жаңа складтағы адамдар, өздері тастап кірсайды, клиенттермен өздері сөйлеседі. Базарат болған жағдайда да, мысалы, өздері тауарды әкеліп, келесі продажа болған кезде сол тауарды өздері тастап кірсе салады. Былайша айтқанда, офлайн звонокпен ешкіммен сөйлесіп отырудың қажеті жоқ, клиентке сатудың қажеті жоқ былайша айтқанда. Мысалы, реклама жағына келетін болсақ, я, сұрап жатады, қандай мысалы, өзіміз реклама жасаймыз ба деген сияқты. Ол жағында Amazon өзі қарастырған, мысалы, тауарды жібергеннен кейін реклама жасаудың қажеті жоқ, я, мысалы, егер де сіз өзіңіз, мысалы, магазин ашып, өзіңіз тауар сататын болсаңыз, ол жерде міндетті түрде рекламасы қажет болады. Жаңа роликтер түсіру керек, клиенттермен сөйлесу керек, сату керек деген сияқты. Оның ешқандай ондай нәрселердің ешқайсысы қажеті жоқ. Мысалы, Amazon-ның өзі жылына 26 миллиард доллар рекламаға жұмсайды. Просто рекламаның өзінде. Өзі блогерге шығарады, yeah. Amazon-ды, төбеде ілініп тұратын баннерлер. Былай айтқанда, мысалға, сіз қарапайым ауылдан бір магазин ашып, сол ауылдағы магазинмен мысалы келтірсек, сіз магазин ашасыз, арендаға төлейсіз ол жерде, реклама жібересіз, баннерлер жібересіз, блогерлер тартасыз. Ал бұл жерде тура сол сияқты, бірақ сіз ешқандай рекламаға ақша салмайсыз, сіз салған товарды өздері сатып береді ары қарай. Тіркелу бар, ағылшынша білудің қажеті жоқ. Документтерден қандай документтер керек болады? Загранпаспорт және де жаңағы Каспий выписка кіріс-шығыс 6 ай соңғы. Сосын көбісіндегі сұрақ қандай? Америкадан ақша түседі, ол қалай? Көбісі қорқады ғой, доллармен, сауда доллармен болғаннан кейін, теңге мен доллардың айырмашылығы көп болғаннан кейін бір қорқыныштар болады сол жағынан. Өзіңізде қалай негізінде? Қанша уақытта ақшаңыз түсіп отырады?
жалпы мен енді мысалы тауар алатын кезде біз өзіміздің кәдімгі қолданып жүрген картамыз, иә, қазір Каспийді барлығы қолданады ғой. Каспий және PayPal қосымшасы арқылы тауарды сатып ала береміз, одан ешқандай проблема болмайды. Сатып алу жағынан ал ақша түскен кезде ортада бізде транзитный счет деген болады. Пионер деген пионер сайты, оның картасын алып, картадан тікелей шешіп алуға да болады долларымен, немесе сол счетымыздағы ақшаны өзіміздің Каспий голдымызға перевод жасау арқылы шешіп алсақ та болады. Доллармен түседі ақша, перевод жасаған кезде Каспийге теңгемен түседі. Сіз өзіңізде қалай, аптасына түсіп жатыр ма, айына түсіп жатыр ма? Сатылым болады, тауарды жібересіз, сатылым болады. Бірінші Амазонның өзінің жаңағы ішінде өзіміздің кабинетіміз болады, сатушы кабинеті. Сатушы кабинетіне түскеннен кейін пионерге өзі автомат түрде перевод жасалады. Пионерге түскеннен кейін барып өзіміз ақшаны шешіп аламыз. Екі апта сайын ақша түсіп отырады. Екі апта сайын. Жақсы. Енді басында қызыл болып тұрады дедік, сосын көк болып жанады деген тауарларға байланысты, иә. Товар көрсете аламыз ба? Қандай тауарлар бірмен сатылып жатыр? Ашық жабық тауарларға байланысты айтайын, иә, қазір. Ең бірінші енді Амазонға кірген кезде барлық тауарларды сата алмаймыз. Кейбір тауарлар бізге жабық болады. Ол бізге керісінше плюс болады, өйткені үлкен брендтермен жұмыс жасау бізге басында опыт қажет болады. Біз үлкен брендтерге орнып қалмаймыз да, мысалы оның проблемасы болуы мүмкін. Бізге Амазон максималды түрде мына тауарды сатсаң саған бұл қауіпсіз болады деген сияқты, сондай мақсатта кейбір тауарларды, кейбір тауар емес, көптеген тауарлар бізге ашық, ал кейбір тауарлар жабық. Олар бізге ыңғайлы негізінде, мысалы біз уақыт өте келе опыт жинағаннан кейін ол бізге кейбір тауарлар ашылады, сол тауарлар ашылғаннан кейін барып қана біз сол тауарлармен жұмыс жасай аламыз. Көбіне енді олар жаңа үлкен бренд жаңағы тауарлар. Құрметті көрермендер, қазір сіздерге тауарларға разбор жасап көрсететін боламыз. Қандай тауар сатуға болады, қанша пайда қалдыруға болады деген сияқты. Кеттік. Мысалы, егер біз тауардың түріне келетін болсақ, иә, мысалы 20-30 түрлі тауардан әр қайсына, мысалы енді киімі 10-15 үштік жібереміз ғой бастапқыда, соның өзінде күніне бізде 100-200 продажа болады. Егер дұрыс жаңағыдай дұрыс методикамен, дұрыс жаңа жолымен, өзінің сай келетін критериймен тауар жіберетін болсаңыз, продажа солай болады. Мысалы 20-30 тауар жібересіз, әртүрлі количествода, иә, күніне 100-200 продажа жасауға болады. Мысалы мына жерде бізде Амазонның ішіндегі кітап бағасы Амазонда $82. Ал поставщиктегі бағасы Американың поставщигі, бұл біз басқа мемлекеттердегі поставщиктермен жұмыс істей бермейміз, ол бізге сәл тиімсіздеу болады ұзақ болғандықтан. Американың ішінде соның өзінде өте көптеген поставщиктер жетерлік, соның ішінде ең жаңағы қазақ болады актуалды маркетплейс деп айтуға да болады. Мысалы Target, Walmart, осы Amazon-мен айналысатын адамдар біледі көбісі. Мына Target деген сайт, маркетплейс, мына кітап Target сайтында $47, $47.99, ал Amazon-да мына жерде міне бағасы тұр 82.22. Енді мен 50%-дай арзан. 40 жоқ, мысалы мына жерде $47 дедік, иә, мысалы мына жерде $82. 45%-дай арзан. Кішкене өзінің жаңа комиссиялар болады, $5-$10 олар мен есептеп барып біз ол тауарды сатып аламыз. Мысалы мына жерде қарап отырсаңыздар, үлкен разница бар, иә, бағасында. Среднем бір $15 табады ғой сонда бір кітаптан, иә? Иә, мына кітаптан, иә. Примерно $15-$20 сатылса $15 пайда деп айтуға болады. Бұл дегеніміз, мысалға $1 бізде шамамен 450 болатын болса, $10 $4,500. Сонда бір тавардың өзінен бір 5-6 мың теңге пайда қалады осында, иә? Және де мына жерде осы тауардың сатылымына келетін болсақ, біз арнайы анализ жасайтын сайттармен тексереміз. Иә, егер де тауардың сатылым историясы болады Амазонда, біз сол сатылым историясын қараймыз. Ол жерде бізге 5 жыл бұрынғы, 1 жыл бұрынғы, 3 ай бұрынғы, 1 апта бұрынғы бүкіл историясын көрсетеді тауардың. Сол историясына қарап отырып, бұл тауарды біз сатып аламыз ба, жоқ па шешетін боламыз. Егер тауардың историясы жақсы болатын болса, әрі қарай да бұл тауар жақсы сатылады. Сол себепті енді анализ барысында оның барлығы үйретіледі, айтылады, ол жағынан проблема жоқ. Мына жерде мысалы қарап отырсақ, бұл Кипа деген қосымша анализ жасайтын, мына жерде мен 3 ай бұрынғы историясын қарап отырмын. 3 айдың ішінде мына жерде статистика қарайтын болсақ, өте жақсы сатылымдар болған, продажа өте жақсы болған мына жерде.
Мысалы, білуге бола ма, күнне қанша продажа болып жатыр, немесе айына ма, қалай? Күнне емес, мысалы, айына қарауға болады. Бір кітаптікі. Иә, мысалы, мына кітап 203 штук өтеді айына. Және продавеціне де байланысты. Мысалы, осы кітапты мына жерде 3 продавец сатады. 200-ді 3-ке бөлетін болса, бұл дегеніміз шамамен 50-60 штук сатады. 60. Әр адам 60 штук сатады ғой, сонда сен мысалы, сіз егер продавец болатын болсаңыз, 60 штук сататын болсаңыз, 60 штукты 5-ке көбейтесіз, сонда сізге 300 мың пайда ғой, деме? 15 доллардан пайда, айына 50 штук болатын болса, ана жерде. Бір товардың өзіне 300 мың теңге пайда болады айтқанда. 600 доллар. Одан кейін мына жерде менде келесі товар массажер деп аталады. Бұл товар Амазонда 59 доллар, бірақ қазір 45% скидка болып тұр, негізгі бағасы 109 доллар екен. Бірақ қараңыздар, соның өзінде мына жерде поставщиктегі бағасы 29 доллар. Я разница өте үлкен. 29 доллар Амазонның ішінде 59 доллар. Комиссиямен қосамыз. Я комиссия міндетті түрде қосамыз, комиссия бізде шамамен 10 доллар болады. Сонда 20 доллар пайда. Я 20-15 доллар болады пайда. Массажердан 20 доллар пайда. Мысалы, бір массажердің. А 20 доллар дегеніміз бұл 8 мың теңге. Солай есептейсіздер ғой, средний мысалға бір товардың өзі, осылай арзан чектердің өзінен кемінде бір 4 мың, 5 мың теңге пайда табуға болады. Ал күніне 10 товар сатсаңыз, күніне 40-50 мың теңге табыс табуға болады. Бұл дегеніміз айына 1,5 миллион теңге пайда. Иә, мысалы, мына массажер айына 1482 штук өтеді екен. Бұл жерде енді андай қауіп жоқ та, мысалы, товарым барғаннан кейін сатылмай қалмай ма, жаңа астаты қалып қала ма деген сияқты ше. Біз анализ жасағанның өзінде ондай риск өте аз болады. Біз не үшін анализ жасаймыз? Не үшін кезеген товарды жібермейміз? Болады ғой, мысалы, кезеген товарды алып жібере салуға. Олай болмайды. Біз анализ жасаймыз, сатылым бола ма, болмай ма, біз алдын ала прогноз жасаймыз. А сізде бола ма негізі ондай? Болды ма? Жоқ, өтпей жаңа продажа азаятын кездер болады, бірақ мүлде өтпей қалды, қалып қалды складтан деген сияқты ондай болмайды. Бірақ кішкене продажа азайып, кішкене бағасын түсіріп сатып жібереміз, а так жаңағыдай қалып қалу деген жоқ. Мысалы, көрермендерге тағы бір түсіндіріп кетейік. Американың өзінен алып, сіз Америкаға сататын боласыз, яғни Вайбрес сияқты ештеңке пакетке ораудың қажеті жоқ, Каспи сияқты фулфилментке апарудың қажеті жоқ. В общем, ондай процестерден тұрмайды, тек қана үйде отырып, компьютер алдында жұмыс жасай беретін боласыздар. Американы өзінен алып, Америкаға сатасыздар. Енді Америкадан алдыңыз, Амазонға жібердіңіз, ол қанша уақыттан кейін сатылады в среднем? Амазонға жеткен екен, мысалы, тауарыңыздың количествосына және де ай сайын өтетін продажасына байланысты. Бірақ енді біз анализ жасау барысында өзіміз қандай тауар жібереміз, мысалы, бір алғашқы айында өтіп кететіндей етіп анализ жасаймыз. Анализ жасап, сондай тауар жібереміз. Максимум 2 айда өтіп кетеді, мысалы, жіберген тауарларымыз. Мысалы, 200 мың теңге салдыңыз, қанша шығаруға болады? Кемі 25%, ол салған ақшаның кемі жоқ дегенде 25%-ын шығаруға болады. Бұл дегеніміз 20 мың теңге. Иә, мысалы, 50%-ға дейін бар жататын болады. Ол тауарға байланысты, маржасына байланысты. Мысалы, кейбір тауар 200 мың теңге саласың, 200 мың теңге шығарып алатын бір тауарлар болады. Ол категорияға, иә, ол категорияға, тауарға байланысты болады көбіне. Кейбір жағдайлар болады, өте жақсы тауарлар, иә, ондай тауарларда мысалы 50-ге 50% қалады. Мысалы, 200 мың теңге саласың, 200 мың теңге шығарасың деген сияқты. Ол комиссия барлығын алып тастағанда, тауардың ақшасын алып тастағанда, мысалы, шығындарды алып тастағанда 200 мың теңге тауарға саласың, 200 мың теңге үстіне шығарасың. Сондай тауарлар да болады арасында. Негізі Амазонда өте адамдар көп кіріп шығады. Мысалға, Еуропаның өзінде 7 миллиард рет бір күнде адамдар кіріп шығады екен. Бұл дегеніміз енді адам күніне кемінде 4-5 рет кіреді деген сөз ғой. Және де олар мысалға Американың өзінде нан болсын, үйге керекті былай айтқан қос товарлар болсын, продукты болсын, осы Амазоннан алдыртады. Соған қарағанда енді шынымен де Амазонда сауда жасауға болады. Енді Американың өзінде күніне 25 миллион товар өтіп жатса, енді сізге хотя бы соның бір күніне бір 100 товар, 50 товар сатып отырған өзінде сіз өте жақсы табысқа шыға аласыз. Оның үстіне Қазақстанда қазір былай айтқанда Амазонмен айналысып жатқан адамдар өте аз. Саусақпен санайсың просто. Мынау айналысып жатыр, мынау айналысып жатыр деген сияқты. Сондықтан нарық бос, кез келген уақытта кіріп кетсеңіздер болады. Енді Амазонға кіргісі келетін адамдар қандай шығындар шығуы мүмкін ол кісіден? Ең алғашқысында, мысалы, Амазонға тіркелген кезде анализ сайтқа ары кетсе енді бір 10 мың теңге болады ай сайын. Одан кейін Амазонның өзінің сайты, оған сатқаны үшін олардан 44 доллар алады.
Бірақ біз оның басқа жолы бар, негізінде екі жолы. Енді алғаш қайында бізде обучение болады, одан кейін кішкене табысқа шығып кеткенге дейін $44 төлемесе болады. Мысалы, Амазонға кірдің, Амазонға ескерте аласың, мысалы, мен пока тауар сатып атқан жоқпын, мен қазір обучение барысында, немесе пайдаға шыққан жоқпын, сол себепті мен сатқан кезде ғана әрбір тауардан $1 ғана ақша беремін деген сондай өзінің жолы бар, солай ауысуға да болады. Сонда бұл жерде продажа болған кезде ғана төлейсің ғой Амазонға ақша. Ал жаңа анализ сайты бар, ол бізге міндетті түрде қажет болады. Ол айына жаңадай 9000-10000 теңге. Былай айтқанда Амазон кімдерге керек деген сұрақ болатын болса, Вайбересті оқығандар, мысалы Вайбереспен, Каспимен сауда жасап жүргендер жаңа бір деңгейге шыққысы келсе, негізі әлемдегі номер бір маркетплейс қой, сондықтан Амазонға өтсеңіздер болады қосымша ретінде. Және де кәсіпкерлер, бизнесмендер, ақшасы бар адамдар осыған кірсеңіздер, масштабпен сатуға болады. Мысалы өздеріңіздің жеке брендтеріңіз қалыптастырып сатуға болады, Қытайдан товар алып сатуға болады, Қазақстаннан Амазонға жіберіп сатуға болады. Мыс жолдар өте көп, сондықтан да кәсіпкерлерге бұл кіруге міндетті түрде қажет бір маркетплейс деп айтуға болады. Және де ең бастысы ақшасы бар адамдар, сол кісілерге айтарымыз, Амазонға ерте ме кеш пе қазақтардың көбісі кіреді, сондықтан да алғашқылардың бірі болып кіруге стоит былай айтқанда. Және де көбісі конкуренттен қорқады, конкуренттер көп емес па деп. Мен айтатын едім, енді ойлаңыздар, күніне 25 миллион товар сатылып жатса, күніне 350 миллион адам қолданып жатса, қалай сізге конкурент болады? Мысалға ол жерде товардың саны көбейген сайын, демек клиент те көбейеді, а клиент көбейген сайын сізге де нан табылады деп айтуға болады. Сондықтан да бізде қазақтардың көбісі андай ғой, мысалы үйінен бір магазин ашып қояды да сол бүкіл ауылдағылардан ақша жасағысы келеді. Неге енді әлемдік деңгейге шықпасқа? Үйіңізден бір магазин аштыңыз, бүкіл әлемге сауда жасалмасқа. Сондықтан да бұл керемет мүмкіндік енді. Және де үйде отырған аналарға, біз екеуміз бір үйде тұрамыз, үйде отырып ақ сауда жасап жатыр, үйде отырып баламен де жатыр, бала да қарап жатыр, үйге де үлгеріп жатыр. Сондықтан да үйде отырған аналарға бұл керемет бір ұсыныс деген ойдамыз. Қосымша просто компьютердің алдында отырып табыс таба аласыздар. Ең бастысы ешқандай бір тіркелуден қиындықтар болмайды. Міндетті түрде ноутбук қажет болады, ноутбук немесе планшет. Телефонмен болады, бірақ өте процесс ұзақ болады, қиын болады дегенде, тауарға анализ барысында кішкене ноутбук немесе планшет болған дұрыс. Біз енді бір үйде тұрамыз деп айтып отырмық қой, негізі мен қараймын да сағат 8-9-ларда уже сабақтары басталады, күнде зум сабақтары болады. Не қанша адам оқыттыңыз осы күні? 60-ға жуық. 60-ға жуық адам оқыттыңыз? 60-тан астам негізі. Жақсы, негізі бәрі тіркелді ма? Тіркелмегендер болды ма? 60 адам ішінде бір екі адам болды, бірақ оларға біз тіркелмеген жағдайда да оларға бөлек басқа жаңадан аккаунт бере аламыз. Мысалы 100 адамнан бір екеуі ғана шығуы мүмкін, мысалы мүлде жаңағы одобрение аламай қалды деген сияқты ше. Оның өзінде жаңа басқа аккаунт алып бере саламыз, ол проблема жоқ. Қазір мысалы өте көп мысалы аккаунттар, мысалы кәдімгі таргет жіберген кезде фейсбук аккаунт сатады ғой, сол сияқты ғой, мысалы аккаунттан проблема болмайды шығар. Кстати, процесті айтып кетейікші. Амазон дегеніміз бұл сіз товарды Қытайдан сатып аласыз, Америкаға жіберіп қоясыз, Америкада өздері сатып береді ғой ары қарай, иә. Қалай жасалады процесс, қалай? Жалпы тауардың жүру процесі да Амазонға дейінгі. Енді Қазақстаннан жібере алмаймыз. Қазақстанда енді өзіміздің жаңа шикізаттың өзін, тауардың өзінің себестоимость өте қымбат қой, сол себепті жаңа Америкадан аламыз. Американың өзінің ішінде, Америка негізі өте үлкен, поставщиктерде жетерлік, сол Американың ішінен аламыз, онлайн отырып ноутбукпен сатып аламыз. Содан кейін жаңағы ортада бізде преп-центр болады. Преп-центр ол бізде жаңағы фулфилмент сияқты ғой, былайша айтқанда Амазонның критерийіне сай жаңа упаковка жасайды. Олар бізбен ең ыңғайлысы бізбен олар орыс тілінде сөйлесе алады, иә, ағылшынша біліп қажет емес. Олармен сөйлесеміз, упаковкасын жасаймыз, тауарыңыздың жеткен жетпеген сол жақтан тексересіз. Тауарыңыз мысалы сынып қалды ма, сынбай жақсы жетті ма, тауардың түрін сайттан көрсетіп тұрады ғой, иә, тауардың түрін көруге болады. Жоқ, преп-центр бізге суретін жібереді, видеосын жібереді деген сияқты. Былайша айтқанда преп-центр біздің жасайтын нәрсемізді біздің орнымызға жасап береді ғой, жаңағы тауар упаковка жасап жүрсеңіз, Америкада өздері жасап береді упаковка. Иә, дайындап жасап, мысалы қасына сыйлық қосып берсеңіз де болады, алғыс хат жаңағыдай клиентке жіберсеңіз де болады. Ол сіздің жаңа аккаунтыңыздың тезірек жетіліп үлкен тауарлар ашылуына да себеп болады. Преп-центр барлық жаңа жұмыстарды жасап, штрих кодын жабыстырып, упаковка жасап Амазонға жібереді. Амазонға жеткеннен бастап уже әрі қарай продажа болады. Продажа жүргеннен кейін жаңағы заявка қабылдап, иә, мысалы заказ түсті, заявка қабылда деген нәрсе жоқ, өзі продажа болады, өзі доставка жасап
салынат, клиент ақшасы берет, өзі ақшасы түсет, жаңағы ақшаны шешіп алуған ағын ол жерде. Және де Амазонға барғаннан кейін кішкене статистикасына қарап қоясы тауардың қалай өтіп жатыр деген сияқты ол міндетті түрде. Америкада үлкен-үлкен камаздар жүреді, сол Амазонның камаздары былай айтқанда өте көп баяқты. Біз сіздерге осы жерге барлық табыстарды, түскен ақшаларды, қайда түсіп жатқанын барлығын скриндармен, видеолармен көрсетіп қоятын боламыз. Жақсы. Енді біз, сіз өзіңіз тауып жатырсыз, шәкірттеріңізді тауып жатыр. Естімше Кореядан басқа ұлттар өкілдері де оқып жатыр сізден. Бізде Қытайдан оқып жатқандар бар, Дубайдан, Қырғызстаннан оқып жатқан өзіміздің жаңағы қандастарымыз да бар, басқа мемлекеттен оқып жатқан. Енді тек қана Россия мемлекетінде болсаңыз қиындықтар болуы мүмкін, басқа мемлекеттерде болсаңыз проблема жоқ. Қай мемлекетте болсаңыз да сата аласыз. Қазір мысалға көп айтады ғой, оның үйренудің не керегі бар? Типа бір жерден қарап алып оқып алуға болады, немесе қазір айналысудың не қажеті бар деген сияқты. Енді әркімде әртүрлі базар және болады ғой. Өзіңіз кімдерден оқыдыңыз, қай жақтан оқыдыңыз, қалай негіз келдіңіз бұл салаға? Енді ең бірінші Қазақстаннан оқыдым әрине. Одан кейін енді білім кішкене жеткіліксіз де болды. Америкадан оқыдым, Түркиядан оқыдым. Қазір дәл қазіргі моментте мен сол тікелей Америкадан өзінен оқып жатырмын. Жетілдіру мақсатында осы тауар іздеуді жаңағыдай тауар енді біз іздейміз ғой тауарды, жақсы тауарларды. Тауар іздеу поставщикке байланысты оның жеке курсын жаңағыдай Америкадан тікелей оқып жатырмын. А тауар табу негізі қиын ба? Қиын болғанда енді бастапқыда енді новичок кезде кішкене кезілген нәрсе қиындау болады, бірақ біз енді барлығын шайнап беріп отырмыз ғой. Өте көп қайта-қайта мен өзім курстардан оқып жатырмын, я Америкадан, Түркиядан оқып жатырмын. Әрбір курс оқыған сайын маған әрбір курстан жаңа бір нәрселер үйренемін өзім. Сіз өзіңізден бір 60-ға жуық адам оқыды. Жаңадан тағы да осындай оқимын, осы бизнеске кіргім келеді, осымен айналысқым келеді дейтін адамдарға қандай бір ұсыныс бар? Ұсыныс болғанда енді біз қазір көп адам оқыта алмаймыз, өйткені енді әрқайсына жеке подход жасау керек. Бұл жерде енді кішігірім ғана сайт емес, сол себепті максималды түрде оларға жаңағыдай көңіл бөлу үшін біз тек қана ай сайын 10-15 адамнан оқытамыз. Осы бизнеске кіргім келеді дейтін жандар болатын болса, қандай бір ұсыныс бар өз тарапыңыздан? Енді біз қазір тек қана 10 адам ғана қабылдай аламыз. Енді өзім айналысам Амазонмен, өзім көңіл бөлмей қойсам да болмайды. Өзіме де уақыт керек. Үйде отырып айналысып жатқандықтан қазір тек қана ай сайын 10 адамнан қабылдаймыз. Оларға максималды түрде көңіл бөлу үшін, уақыт бөлу үшін адамның аз болғаны маған да барынша ыңғайлы. Курс бағасы 300 мың теңге. Оның ішінде 2 ай оқиды, Zoom сабақтар болады, видео сабақтар дайын платформада және де алғашқы тауарларын салғанға дейін сопровождение болады. Алғашқы 5-6 тауарларын салғанға дейін. Тауар тауып көмектесесіз? Иә, тауар тауып көмектесеміз, өзіміз тауар береміз. Ары қарай уже 5-6 тауар қайта-қайта қайталанғаннан кейін процесс, ары қарай олар өздері алып кете береді тауар салып. Жақсы. Негізі келген адамдардың барлығы тіркеліп, тауар сатып, былай айтқанда өзіне байланысты ғой, негізі істесе жақсы бизнес қой былай айтқандай. Былайша айтқанда, мысалы біз не үшін тауар салып көмектесеміз, иә? Қалып кетпес үшін, мысалы, тек қана обучениені оқып, ешқандай тауар салмай қалып кетпес үшін алғашқы тауарларына көмектесеміз. Уже 5-6 тауарды енді бір тауар салған кезде, мысалы, қайталанатын нәрселер болды, мысалы, бір тауарды жасаған кезде, осының ішінде өзінің жасайтын жаңағы жұмыстары 5-6 рет қайталанғаннан кейін процесс өзіне практика болады. Ары қарай уже өзі алып кете береді. Және де анализ сабақтары біз үнемі жетілдіріп отырмыз. Жақсы. Сабақтар, видео сабақтар қосып отырамыз ай сайын деген сияқты. Кураторлар бар, иә? Кураторлар бар, иә. Кері байланыс жасап отырады. Қысқа сұм сабақтар болады. Сол енді. Бар жоғы 10 адамға ай сайын хабарлассаңыздар болады. Менеджер номерін қалдырдық. Хабарласыңыздар, сізге толық ақпаратты беретін болады. Amazon әлемдік сауда алаңы. Қазіргі таңда былай айтқанда Vibres, Kaspi сияқты екінің бірі айналысып жатқан, екінің бірі сатып жатқан маркетплейс емес. Сондықтан да нарық бос кезде, нарықта ешкім жоқ кезде, конкурент аз кезде кіріп алуға шақыратын едік. Сол бүгін шығарымды аяқтаймыз. Әрбір қазақ байда бақуатты болсын, әрбір қазақ кәсіпкер болсын, әрбір қазақ әлемдік деңгейде қызмет жасауға нәсіп етсін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет.